Ұлттық құрылтайда батыс өңірінің біршама мәселесі қаралады деп ойлаймыз. Бірінші кезекте шекараға таяу елді мекендерді дамыту, ондағы халық санын арттырып, әлеуметтік тұрмыстық жағдайын жақсартуға көңіл бөліну керек дейді құрылтайға қатысушылар. Жасалып жатқан жұмыстар бар. Шекара бойындағы ауылдарға мәдениет үйлері, мектептер, балабақшалар, сонымен қатар инфрақұрылымдық мәселелер бірінші кезекте шешілу қолға алынды. Мемлекет басшысы осы бағытта тапсырма берді, бірақ оларға әлі де қарқынға қарқын қоса түсе артықтық етпесе де. Идеология саласындағы мәдениет, экономика жағы жақсы керемет өсетін болса, жаман емес, ол жақсы. Президент бірінші күннен бастап айтып жатыр, халықпен билік жақын болу керек. Соның арасында жүретін жаңа азаматтық қоғам өздерінің үлестерін қосу керек.